Bernard Arnault. Bu kişi kazırgı en bay, yani kaltalı karajatı var adamların bir eken. Yani bu kişinin köbimiz tanımamız mümkün, bırak mana bir lüks brendlerde köbimiz tanıp kalmamız mümkün. Al mana bir en jiye, en köp satılatın ətir men kosmetikanı odan da köp, əsiresi kız balalar tanımı mümkün. Al mana bir sağatlarda nemese mana bir əşekeler tura solay tanımal brendler bəri osı kişinin biznesi. Бірақ енді бұдан бөлек тағы да миллиардтаған доллар әкеліп жатқан бұл кісінің бизнесі бар. Ол алкоголь бизнесі. Өздеріңіз көріп тұрғандай, біз бірнеше серияны осы бір тақырыптарға арнап жатырмыз. Алдын темекіге тәуелділікті көтерген болатын болсақ, осы жолы араққа, алкогольға тәуелділікті ашып көргіміз келеді. Өкінішке қарай, адамның тарихы осы бір арақпен өте тығыз байланысты. Адам неше түрлі заттан, мүмкін емес заттың бәрінен арақ жасап үйреніп алған. Қызығы бұл ең зиянды заттардың бірі. Біздің ағзамызды кәдімгідей өлтіреді, бауырымызды, миымызды. Ең зиянды зат бола тұра, бұлай қалай біз бұны шектеу қоя алмаймыз? Қалай бұл кең тарап кетті? Неге бұл кең тарап кетті? Неге бұған ешкім тыйым сала алмайды? Неге біз қайғырсақ та, қуансақ та, тағы басқа түрлі өмірлік ситуацияның бәрінде біз араққа жүгіне береміз. Бірге талқылап көрейік. Әдеттегідей жарнама материалдарына жүгінетін болсақ, мынау өткен ғасырдағы бір жарнама материалдарына қараңыз. Енді біз өкінішке қарай бұл жарнаманы сіздерге көрсете алмаспыз. Мен сипаттап беруге тырысайын. Әйел адам бала емізіп отыр. Алдында бос стақан тұр. Әйел адамның көңіл күйі жоқ. Екінші бір сурет. Әйел адам риза, көңілді, қолында толған сырасы бар стақан. Және французша сыра пайдалы деп жазылып тұр. Ал мына бір жарнаға мән беретін болсаңыз, бұл жерде енді мынадай мәтін бар екен. Сыра уыты пайдалы. Емізетін анаға қажет дәрумендері, қоректері бар деген сияқты. Сыра сізді сергітеді. Бұлардың бәрін не үшін көрсетіп жатырмыз? Сен сыраны, темекін жарнамалатып жатсың ба деген сияқты ойыңыз болып қалуы мүмкін. Жоқ, біз бұның бәрін көрсетудегі қисынсыздықты көрсеткіміз келеді. Адамдардың қаншалықты осыны бір ақтап алып шығуы оңай екендігін көрсеткіміз келеді. Және түбінде неге біз осы бір жарнамаға іліне береміз? Неге біз осы темекі арақ компанияларының клиентіне айнала береміз деген мәселеге тоқталғымыз келеді. Бірақ әзірше мынаған келетін болсақ, арақты жарнамалауда қисын жоқ. Қарапайым кейбір мынандай кісілерді естігенсіз, арақ ол жау, мен жаудың көзін жоюым керек. Немесе арақ ол у, у дегенің өлім, өлім дегенің ұйқы, ұйқы дегенің денсаулық, арақ деген денсаулық. Яғни осындай бір қисынсыз заттармен біз оны дәріптейміз, таратамыз. Тіпті біздің өзімізде, біз мысалға арақсыз жасамайтын тойымыз бар. Сол тойда мақтанамыз. Қазақтар ет жеуден, қасқырдан кейін әлемде екінші орында деп. Қызығы, қасқырдан кейін екінші орында емес, біз тіпті жырмалыққа кірмейміз. Сол ет жеуден мақтанатын қазағыңыз жырмалықта жоқ. Бірақ арақ ішуден ондықтамыз. Бағана айтқанымыздай, арақ өте оңай тез жасалады дедік. Бұны кез келген заттан жасата беруге болады. Ашытсаңыз болды, оның құрамында жаңағы сұйықтық болса, қант болса болды. Жемістердің құрамында да бар. Бірақ қызығы, ол кейде өзі жеміс жерге түсіп ашып, ол да бір арақ сияқты адамға бір әсер беріп жатуы мүмкін. Бірақ бүкіл проблема қашан басталды, біз соны ұмытпайық. Адам арақты табиғи жолмен емес, өзі өндіріп бастаған кезінде. Яғни адамды бір ессіздікке апаратын сұйықтықтың шыққан кезі осы кез. Алдында темекінің нарығын айтқан болатын болсақ, енді ол жерде 912 миллиард деп сізді қорқытсақ, арақтың нарығы одан да үлкен екен. 8 миллиард халықтың 2.4 миллиарды. Ойлаңыз, 30% танымалдылығы бойынша арақ үшінші сұйықтық. Бірінші орында су болатын болса, екінші орында шай болатын болса, үшінші орында осы алкоголь. Қазақстанға келейік. Қазақстанда 51% кейбір деректер бойынша, яғни 20 миллион халық болатын болса, соның 10 миллионы әрбір екінші адам тұрақты, яғни қайталана беретін түрде арақ ішеді. Бұдан да қорқынышты деректерге келетін болсақ, сол арақ ішетін адамдардың 21% балалар, 39.5% жасөспірімдер. Жалпы елімізде тұрақты араққа әуестену 12-13 жастан басталады екен. Ал жылына, бағана бізді ондыққа кіргізіп тұрған көрсеткіштің бірі, 25 литр арақ ішіледі. Енді осыдан біз арақ нарығының қаншалықты үлкен екендігін түсінеміз. Алдын біз сіздермен темекі нарығын айтып қорқытқан болатын болсақ, арақ нарығы одан бірнеше есе үлкен. 1.48 триллион доллар. Мысалы, дәл осы сіз бейнені телефонда көріп отқан шығарсыз. Қазір телефонсыз адамды елестету қиын шығар. Бірақ осы телефон, бүкіл Apple, Samsung, бүкіл телефонның нарығы 472 миллиард доллар екен. Яғни арақ нарығынан 3 есе кем. Ал кофе немесе жаңағы шоколад нарығын алатын болсаңыз, олар 100 миллиардтың шамасында 15 есе кең. Яғни бұл нарықтың соншалықты үлкен болып кеткендігі біз бұнымен қазіргі таңда күресе алмайтындығымызды, шарасыз екендігімізді көрсетіп тұр.
Неге біз бұл нарықпен күресе алмаймыз? Өйткен арақты бағана айтқанымызды өндіру оңай, кез келген заттан өндіре бере алады, сақтау оңай, одан бөлек бұған тыйым салу қиын. Неге? Өйткені тыйым салатын болсаңыз да адам тағы бір заттан арақты өндіретін амал тауып ала береді. Және ең маңызды кедергілердің бірі бұл арақпен күресудегі. Бұның салдары ұзақ уақыттан кейін шығады. Әдетте адам арақ ішіп бастағаннан кейін оның зиянын, залалын 10 жылдардан кейін бірақ көреді. Осы жерде мынандай бір қызық дейміз ба, қайғылы оқиғамен бөліссек болады. Ерте жастан сол 15-16 жастан арақ ішіп бастаған кісі бар. Соның салдарынан кейін үйленіп отбасылы болған кезде балалы бола алмайды. Енді ол қайғыдан балалы бола алмадым деп тағы ішеді. Яғни, бұлай адамның өмірін алып қарайтын болсаңыз, арақтан зардабы теріс кетті. Бірақ ол арақтың зардабы екендігін біз кейде түсінбей жатамыз. Өйткені арада ұзақ жылдар бар. Неге біз арақтан соншалықты ажырамай жатырмыз, өйткені бұл көп елдің тарихында өте ертеден басталады екен. Яғни бізге арақ тым таныс. Біз қайғырсақ та, қуансақ та, жаңағыдай бір соғыс болса да, рух жинау керек болатын болса, біз араққа қолданамыз. Арақ көп уақытта бір валюта сияқты қолданып кетті. Арақ бір дәрі ретінде қолданып кетті. Арақ ем ретінде қолданып кетті. Арақ статус ретінде қолданып кетті. Яғни біздің өмірімізге өте қатты терең кіріп кеткен және біз бізге жақсы болып қалған. Неге? Өйткені ол таныс зат. Ал өзіңіз білетіндей біздің санамыз өзі жақсы заттың бәрін, таныс заттың бәрін жақсы деп ойлайды. Бұл таныс болғаннан кейін біз бұны жақсы деп ойлаймыз. Мына бір спортсменге назар аударыңызшы, Роджер Федерер. Өзі бір түріне қарасаңыз бір бейкүнә адам сияқты. Спорт, спортсмен бір салауатты өмір салтын дәріптейтін сияқты. Бірақ бағана баста айтқан Бернар Арноның шарабын, ақ қайнарын, арағын жарнамалайтын осы кісі. Дәл сол кісі өзінің арағынан 1.7 миллиард доллар ақша тауып жатыр. Бір арақтан, бір сауда маркасынан. Яғни бұл нарықтың қаншалықты бізге кең жұмыс істеп жатқандығын көрсетеді. Осының алдындағы бір серияларда Гарвардта жасалып жатқан, ұзақ жылдар бойы жасалып жатқан зерттеуді айтып еді. Сол зерттеуде адам сау, бақытты өмір сүру үшін қарым-қатынас керек деді. Бірақ дәл сол зерттеуде адамның өмірін жоятын жойқын күш туралы айтылады. Ол жойқын күш осы алкоголь. Бүкіл нашалардың ішіндегі ең зияны осы наша. Героин, кокаин, тағы басқа зиян наркотиктердің ішінде ең зияны осы арақ. Дәл осы арақтың кесірінен адамдар ажырасады. Дәл осы арақтың кесірінен адамдар ұрсады, адамдар ауруға шалдығады, адамдар депрессияға ұшырайды. Дәл осы арақтан асқан жойқын күш жоқ тіпті көп деректер бұны қарудан да қауіпті деп жатады. Осы тұста Шынболат Ділдебаев деген кісінің бір өлең жолдары бар. Бүгінгінің қамбары мен қобыландысы оқ тимей-ақ шығып жатыр қатардан дейді. Өкінішке қарай дәл осы арақ біздің талай тұлғаларымызды сұлатып түсірді. Бұл індетпен не үшін біз күресе алмай жатырмыз, неге біз әлсіз болдық, бұйырса келесі серияларда аша түсеміз деген үміттеміз. Ұтқыр ұғымдарды санамызға ұялата жүрейік.